Бүгін облыс әкімі Бейбіт Атамқұлов 2015 жылы атқарылған жұмыстар жөнінде ел алдында есеп берді. Өндірісі өркендеген оңтүстікте 2015 жылы қыруар шаруа атқарылған. Өңір экономикасы 2% өсіп, жұмыссыздық 5% құрап отыр. Сонымен біз бағындырған белес, алған асу, алдағы жоспарлардың жайын Нұрлан Әлімбаев баяндайды. Шымкент, Түркістан сарайы, аудан қала әкімдері, басқарма басшылары, ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков те осында. Есепті жиынның алқиссасы арнайы әзірленген бейнероликті тамашалаудан басталды. Сонымен жоба іске қосылды. Олар KFGazConsult.com, AO Hanon International. Өнеркәсіп Қазақстан экономикасындағы аса маңызды сала өбастан. Бұл салада серпіліс бар. Биыл өнеркәсіптік өнім көлемі көрсеткіші бойынша оңтүстік Қазақстан елімізде 5-ші орынға тұрақтады. 2015 жылы индустрияландыру картасы аясында 27 өндіріс орны ашылды деді Бейбіт Бәкірұлы. Оңтүстік Алталаш басын иіп қасиет тұтатын, әр қазақ сағынып аңсап тұратын ардақты мекен. Бұл өңірге келген әр адамның жүрегінің бір бөлігі осында қалады. Себебі біздің оңтүстіктің жері жерімен, суына, тау мен еліне ғашық болмайтын адам жоқ. Өңір экономикасы 2%-ға өскен, жұмыссыздық 5%-ды құрады. Даму байқалады. Өңірде жүзеге асып, желкенін жел кере бастаған жобалар көп. Бар мен жоқты бір түкендеп алған Бейбіт Атамқұлов алда атқарылатын жұмыстар жайын баяндады. Қазіргі таңда аудан және қала әкімдеріне кәсіпкерлермен жұмыс жасау, оларға барынша қолдау көрсету бойынша нақты тапсырмалар берілді. Екіншіден, кәсіпкерлікті қолдау күн тәртібінен түспейді. Әкімшілік кедергілерді азайтуға көп көңіл бөлінеді. Сонымен қатар кадрлық саясатқа да кеңінен тоқталды әкім. Өкінішке орай, жемқорлық бүгінгі таңда барлық салаға өніп кеткен. Сондай ақ бұл қоғамдық дертпен қазір жеке секторда ауыра бастады. Оны жою үшін ең алдымен халықтың санасы өзгеруі керек. Заңның үстемдігі орнауы тиіс. Сол себептен жақын уақытта азаматтар мен қызметкерлердің арасында тікелей қарым-қатынасты азайту мақсатында автоматтандырылған жүйелер енгізілетін болады. Оңтүстік Қазақстан облысы әкімінің халық алдындағы есепті кездесуі өз ерекшелігімен есте қалды. 14 аудан, 2 қала тұрғындары онлайн режимде қосылып, әкімге сауалдарын қойды, есебін тыңдады. Нұрлан Әлімбаев, Руслан Тілеуберді, оңтүстік ақпарат.